Ал Ақмола облысының Шучинск қаласында медбике сотталды. Естеріңізде болса, осыдан 2 жыл бұрын жазда Бурабайдағы балалар сауықтыру орталықтарының бірінде демалып жүрген 9 жастағы қыз кенеттен көз жұмып, оның өліміне сол нысанның медбикесі кінәлі деп танылған болатын. Себебі бала бірнеше мәрте тамағының ауырып тұрғанын айтып медбикеге барған. Алайда ақ халатты дерттің нақты себебін анықтай алмай, өз бетінше ем қолданады. Ақыры соңында кесел баланың ағзасына тұтас жайылып кеткен. Дәрігерлер одан бүйрек ауруын анықтады. Бір жылдан астам уақытқа созылған тергеу жұмыстарынан кейін, яғни бүгін айыпталушыға тиісті жаза тағайындалды. Назначено наказание в виде 1 года 6 месяцев. Кудринская қатысты сот ісі бойынша айыпталушыға 1,5 жылға бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. Одан бөлек 3 жыл мерзімге медицина саласында жұмыс істеу құқығынан айырылды. Сондай-ақ сотталушы жәбірленушіге өтемақы төлейтін болады.